Ал Қызылордада жыл басынан бері 14 бала терезеден құлап ауыр жарақат алды. Дені 5 жасқа дейінгі бүлдіршіндер. Мұндай оқыс оқиғалар өңірде былтырмен салыстырғанда 2 есеге көбейген. Жаз айларында көпқабатты үй тұрғындары терезені ашып қояды, бірақ қауіпсіздікті барлығы бірдей ескере бермейді. Балалардың биіктен құлау жағдайларының алдын алу үшін елімізде өзіңнен баста атты челлендж өтіп жатыр. Бұл бастамаға қызылордалық құтқарушылар да белсенді қатысуда. Төтенше жағдайлар департаментінің көпқабатты үйде тұратын 300-ден астам қызметкері өз пәтерлерінің терезесіне арнайы құрылғы орнатты. Балалардың терезені өз бетінше ашуына кедергі болатын мұндай құрылғының көмегі көп, деп облыстық төтенше жағдайлар басқарма бастығы Бейбітхан Спанов. Осыған байланысты тұрғындарымызға да осы блокиратор аппаратын, болмаса осы решетка, бұғаттағыш аппараттарын мейлінше осы барлық ашылып жабылатын терезелерге орнатса деген пайымдауымыз бар. Статистикаға сүйенсек, елімізде жылына 300-ден астам осы бала терезеден құлап кету жағдайлары тіркелді деген. Оның 120-дан астам сәбиі осы қайғылы жағдаймен, яғни құлап кету салдарынан көп қабатты тұрғын үйлердің өлімге әкеліп жатқан жағдайлары бар.